Мемлекеттік бюджеттен жөнделіп жатқан жолдардың сапасын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен адалдық алаңы бақылауға алды. Сапалы жол жобасы аясында рейдтік шара өтті. Жаңадан салынған асфальттардың қаншалықты сапалы төселгенін тексерді. Бірлескен рейдтік шараны алдымен Ғабдиев көшесінен бастадық. Мұнтаздай салынған жаңа жолдарды тексеру барысында асфальт қабатының қалыңдығы мен ені тығыздылығы тексерілді. Алайда ешқандай олқылықтар тіркелген жоқ. Енді Ғабдиев көшесінде жүргізіліп жатқан бақылау визуально алғанда, көзбен көріп алғанда жалпы стандартқа сәйкес келеді, керіндер алынған. Бірақ ол лабораторияның зертханасы бар, яғни ол керіннің қаншалықты осы асфальттың төселгені, ішіндегі сапасы, ол жөнде осы зертхананың аты шыққаннан кейін белгілі болады. Ары қарай жұмысымызды Нұрсай ықшам ауданында жалғастырдық. Жаңадан төселген қара жолдың жайында мониторинг топ мүшелері тексеріп сынама алды. Тақтайдай жолдың беті жылтыр көрінгенмен шикіліктің бар екенін бақылаушылар сезгендей, бірақ дөп басып айту қиын, нәтижесі зертхана қорытындысынан кейін ғана белгілі болады. Жыл басынан бері осы бағытта жұмыстар жасап жатыр. Мониторинг нәтижесінде бүгінгі күнде 17 заңбұзушылық фактілері анықталды. Оған сәйкес біз әкімдерге тиісті ұсынымдар берілді. Қазір уақытта оның бірқатары орындалды. Бұдан соң тексерушілердің жұмысы қала сыртындағы Атырау Индер тас жолында жалғасты. Жолдың жырын жүрген білет демекші, міне қала сыртындағы кіреберістегі тас жолдың сиқы мынау. Асфальттар үгітіліп, жолдың бәрі ойық-ойық опырылып жатыр. Айта кетейік, жыл басынан бері сапалы жол жобасы шеңберінде 30-дан астам мониторинг жүргізілген. Жұлдыз Қайратқызы, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметте.